Лихтенштейн Альпінің бөктерінде орналасқан шағын князьдық. Оның аумағы 160 шаршы километр, ал халқы 39 мың адамды құрайды. Лихтенштейннің астанасы Вадуц қаласы. Елдің басты ерекшелігі оның экономикасы қаржы секторына және жоғары технологиялық өндірістерге негізделген. Лихтенштейн Альпінің бөктерінде орналасқандықтан бұл жерде жоғары сапалы шарап өндірісі дамыған. Сан-Марино Италияның ортасында орналасқан ең көне мемлекеттердің бірі. Оның аумағы 61 шаршы километр, ал халқы 33 мың адамды құрайды. Елдің астанасы да Сан-Марино деп аталады. Сан-Марино ЮНЕСКО-ның мұралар тізіміне енген тарихи орталық пен Монте-Титано тауымен танымал. Ең негізгі табыс көзі туризм. Тувалу Тынық мұхитында орналасқан 26 шаршы километр аумағы бар арал мемлекет. Елдің халқы 11 мың адамды құрайды, ал астанасы Фунафути қаласы. Тувалу әлемнің ең оқшауланған елдерінің бірі. Туризмнің дамуы өте төмен, ал елдің негізгі табыс көзі балық аулау лицензияларын сату. Глобалдық жылынудың салдарынан Тувалудың аралдарына теңіз деңгейінің көтерілу қаупі төніп тұр. Науру жер шарындағы ең кішкентай республика.